江南春雨杏花，千古江山如诗如画，还我一个太平天下。快为秋风烈马，江南春雨杏花，千古江山如诗如画，还我一个太平天下。Қанағасы. Үйіңнен тұрдың ба? Жақсы ұйықтаған шығарсың. Айыпқа бұйырмаңыз. Кеше көп шық қойыппын. Болды, ыңғайсыздан ба? Алдымен мына шайды іш. Жаңа ғана демделген. Көп рахмет, көп рахмет. Қанағасына көп рахмет. Дастархан дайын тұр. Қанеки, мархабат. Немене? Тағы шарап ішеміз бе? 100 жылдық асыл шарап. Өзің секілді сыйлы қонаққа арнап. Ой, Қанағасы-ау, менің қасымда болып күткеніңізге 3 күн болды. Өзімде ыңғайсызданып тұрман. Мына сөзің орынсыз. Сенің ең менің Қанағам. Сен ел ардагерсің. Сенмен бірге шарап ішу мен үшін үлкен ғанибет. Пақырыңыздың қолынан үлкен істініп, парасаты тасып тұрған жоқ. Сонда қайдан ел ардагер болайын? Тоспаның жерін жаулап, жаусаңғының басын алу көйі жаңфилардың ісі ғой. Мырзаның қалжыңы мен саусаудың айыбын айпарадай ашып, янаттай алуының өзі ардагерлік емес пе? Қанағасы, асыра мақтадыңыз, асыра мақтап жібердіңіз. Киіміңізді алмастырып алыңыз, мен сыртта күтейін. Қанекей Қанағасы. Апырау. Ием, ішкі сарайдан мәлімет. Не жұмыс? Үйіңнен бөтен адам емес, айта бер. Ханым сізді келіп кетсін дейді. Ол менің ел ардагерін күтіп отырғанды білмей ме? Оған айт, қандай іс болса да кейінге қалдырсын. Ләппәй. Қанеки. Мәртебелі ханым, Сүнчуәнің қарындасы олжыған жас. Атамекен алыста. Қанағасының менің қасымда болғанына 3 күн болды. Қанағасы тезірек барып келіңіз. Үйіңнен әйел үстедегі киім. Ал бауырың қол қанатың секілді. Сен секілді ел ардагерін күту менің парасам. Әйелім қасымда ғой. Сен 1000 шақырым жол басып келдің емес пе? Күнде келіп отырған жоқсың. Кел, елемей ақ қой, арағымызды ішейік. Иә. Қанекей. Байқасам, үйіңнен бауырым
өрік гүл шарабын ұнатып қалған сияқты. Қайтарыңда 3 арбала кет. 2 арбасын ханағам Леужанға бер. 1 арбасын өзің ал. Ханағасына көп алғыс. Ем! Ем! Не болды? Ханым ашуланып жатыр. Bir барып қайтыңызшы. Онда бар ашу, менде жоқ бекен. Бар. Ендігәрі мазалайтын болсаң, әскери жазаға тартыласың. Ләппәй. Бәрі менің кесірімнен болды. Сарайға қайтуыңызды өтінемін. Барыңыз. Ем, менше барғаныңыз жөн. Ханым ашуланады ғой, он ренжітпейік. Жаңаба бөтен адам емес, түсінеді ғой. Көрпеге қарай көсілмесек болмас. Жиңжуды шығыс убектігінен қарыз қалап отырмыз. Ханым осыған арқаланып, иеме ашу шақырып отыр. Немене? Ол ашу шақырса мені қорқат деймісіңдер? Сөншанды ренжіткенде не болыпты? Чаңдияң өзеннің шығысы қирап қалса да, Юңнен секілді досымнан айырылма болмайды. Қанеки, көтерейік. Қанеки. Хан патшалығының азғындары, белділердің атқошысын айналып, әлсіз алмысын бай, ұлы хан патшалығының жерін үлеске салды. Хан ағасы патшаның аталас туысы. Кемеңгерлігіңізді жұрттың барлығы біледі. Мынадай күйге түскеніңіз шынымен. Мына менің ішіме сыймай отыр. Теңсіздік деуіңнің қисыны жоқ. Менде қандай қуат, қандай кемеңгерлік болсын. Жеңжу секілді пана боларлық мекеннің болғанына да мыңда бір шүкір. Ой бой, хан ағасы-ау. Орныңызды төмен санамаңыз. Барлық аймақтарды бұлай қойғанда, Шишанды әуелі патша ордасын билесеңіз де артық емес. Юңнен мас болып қалыпсың. Мен хан патшалығының адал қызметкерімін. Әс топасыздық істей алмайым. Қазірге дейді, өзінің хан патшалығының уәзір екенін ұмытпаған адам бар екен ау. Расында керемет. Менше Жиңжудың шығысында Сүнчуан азуын айға білесе, түстігінде Цау-Цау орай күтіп отыр. Сондықтан алақандай Жиңжу сізге мәңгілік тұрақ бола алмайды. Әрине, мұны мен әптен білемін. Аспан асты кең болғаны мен. Мына маған Жиңжудан басқа пана жоқ болып тұрғаны шындық. Төтесін айтқанымды айыпқа бұйырмаңыз. Ижуда 100-ден астам қиын асау, ұшы қиырсыз құнарлы атызы бар. Елі ауқатты, мемлекеті бай, астықпен, жемшөптен тарықпайсыз. Чуанжуңдағы оқымыстылар хан ағасының кемеңгерлігін әптен біледі. Егер хан ағасы Жиңжуға шеру тартып, Шужуңды тиянақ етер болсаңыз, бірнеше жылға қалмай, ұл арманыңыз іске асып, хан әулетінің туын қайта тігетін боласыз. Юңнен, мен сен ел ардагері деп отырсам, қалайша мұндай опасыз сөз айтасың, а? Сенің ең Леужи да көктің тұқымы. Менімен аталас екенін ұмытпа. Қалайша өз ағам опасыздық жасап, оның мекенін тартып алмақпын. Леужи Ижудың төресі болғанымен, қабілетсіз, әрі дәрменсіз. Оның үстіне Ханчжундағы Жаңлу солтүстік Сычуанға төніп отыр. Мен келерде ол қосынын шекараға топтап,
Чуаншуға қарасты екі ауданның жер бәжісін зорлықпен тартып әкетті. Ал Леужи бұған жұмған аузын ашпай, күні бойы сұлу сылқымдардың суретін салумен мәз болуда. Мұндай төрі Батыс Сычуанның тұтқасын қайтып ұстамақ, Батыс Сычуанның жонжары болуға лайық емес. Қазір Чуанчун халқы алаңдаушылықпен күн өткізуде. Сонда сіз Шижудың елге жем болуына төзесіз бе? Цау-цауға олжа болуын қалайсыз ба? Қанекей, бері келіңіздер. Батыс Сычуандағы 12 аймақтың картасы. Бұл картаны сызуға туп-тура 3 жыл уақыт жұмсадым. Оған Сычуанның жер түзілісі, тау өзен, қамал бекіністері, әскери база қалашықтары, үкіметтің қазына астық қамбасы түгел түсірілген. Кімдегін бұл картаға ие болса, Батыс Сычуанның жартысына ие болды деген сөз. Қанағасы, қанекей. Қанағасы неге көрмейсіз? Юңнен, мен бұл картаның құнды екенін әбден білемін. Алайда ол көршінің қолындағы асыл іспетті. Арлы азамат ондайға қызықпайды. Оның үстіне бұл асыл өз бауырымдікі. Сондықтан мен көрмеймін. Қанағасы-ау. Мұның не? Қанағасы, енді бас тартпаңыз. Енді бас тартсаңыз, Батыс Сычуанның бұқарасы хан патшалығының халқы көнбейді. Қанағасы, Дунжо бүлігінен соңы хан патшалығының ордасы құлдырауға бет алып, Лиу әулетінің әкімбектерін өзгелер қосып алды. Қазір тек Батыс Сычуанның фамилиясы ғана Лиу. Алайда Сычуандағы ардагерлер мен халық бұл Лиу Ижудың ұзаққа бармайтынын әбден біледі. Сіз батылдық етпеген күнде де 2 жылға қалмай Ижу қолдан кетеді. Сонда сіздің сатқынмен отасуға болмайды, хандыққа шүкіршілік жараспайды деген ұраныңыздың қандай құны қалмақ? Хан ағасы, хан ордасының қайта гүлдену үшін иесіне опасыздық істеді деген атаққа қалсам да, сізді бастап Батыс Сычуанға барайын. Хан ағасының қалың елдің қамы үшін менің бір ауыз кесімімді алып, алдымен Батыс Сычуанды алып, онан соң түстіктегі Ханчжунды, ең соңында кіндік жазықты алып, хандықты қайта құруыңызды өтінемін. Сонда ғана хан ағасының есімі тарихқа жазылып, есіміңіз мәңгі өшпейді. Құрметті ем, шоудау суы мол, тау шатқалы көп, ат көлікпен бару қайын, бекініске қолайлы, шабуылдауға қиын жер. Қазір Юңнен бауырымыздың бұл картасы болғанда ғана Ижуды қолға түсіру оңай болар мекен. Ием, Юңненнің Батыс Сычуан картасын тарту етуі, ұлы хан патшалығына білдірген құрметті. Сіз хан патшалығының әулетісіз, Юңненнің бұл ақ тілегін қабыл алуыңыз керек. Енді гармындай сөзді қойыңдар. Қане, орнынан тұр. Юңнен, мен сенің ақ тілегің алғыс айтамын. Ізгілік менің өмірлік ұстанған жолым. Мен Лиу бейі
Аштан өлсем де, Леужейдің батыс Сычуанын тартып алуыма болмайды. Тәңірім-ау! Еліме неге ардагер төрі сыйламайсың? Батыс Сычуан халқын неге алаңсыз етпейсің? Біздің еміздің мінезіміне осындай. Бір бекінге келген екен, әсте одан қайтпайды. Yongyan bауырым, егер сенің қанағасы Леубейді арасында елің апару ойың болса, онда менің амалым бар. Қандай амал? Қазір батыс Сычуанға қатер төндемес бе? Сенің ең Леужаң емізді әскер бастап, батыс Сычуанға барып Жаңлудың алдын тосуды өтінсе, ем сөзсіз барады. Әй, қанағасы жаңа ғана бір бекінге келдім, маған ол бармаймын демеді ме? Ой, әрқандай істеңебін келтіруге болады ғой. Алаңсыз бол, мен амалын тауып оны баруға көндірейін. Осындай амал бар ма? Юңнен, мен сені ерекше елшетіп тағайындап, мол тарту таралғы мен саусауға кезігіп келуге жіберсем, саусаудың бізге көмектескені былай тұрсын. Сені неге сабайды? Ем, мен өлімнен қорықпағанда саусаудың сойылынан қорқам ба? Менің за болатыным саусау көргенсіздік істеп, ем, сізді батыс Сычуандағы 12 аймақпен уәзір ардагерлерді халықты орлады. Дұрыс. Кезінде Доңжоқ орданың уәзірі болып тұрған кезде, ол қосындағы бір аламан ғана болатын. Тегін қуғанда мен ханның әулетінің аталас туысымын. Ол бір әтектің әулеті. Ал қазір ем сізді қораш санап, Хижудың иесі болуға лайық емес деп менсінбей отыр. Саусаудың батыс Сычуанды жалмау арам ойы бар сияқты. Саусау менің батыс Сычуаныма көз тігіп отыр ма? Солай. Шишаңдағы үлкен алаңда саусау менің көзімше жасақтарым мақтап, менен сендердің батыс Сычуанда осындай айбатты қосын бар ма? Сенің еңнің әлемдегі істерден хабары бар ма деп сұрады. Ем бұл оның сізге сес көрсетіп сізді өзіне тізе бүксін дегені ғой. Әй, саусаудың хан әулетін топтап, өзі хан болу ойы бар екені жұртқа мәлім ғой. Сонда мен енді қайтуым керек. Айтсаңдаршы! Ем, сіз алаң болмаңыз. Мен қайтар жолымда мынадай бір ақыл таптым. Тез айт! Жиңжудағы Леубей ем сізден аталас туыс. Ол мейірімді, кең пейіл. Қол астында Гуаньи, Жаңфей, Жауин сияқты неше ондаған жаужүрек саңғыны бар. Чыбидағы сайыста саусаудың өзі олардың айбатынан қорқып, жүрегі жарыла жаздапты. Егер онымен одақтасып, оның көмегіне болсаңыз, жаңлы бұлай тұрсын. Әуелі саусауда бізге соқты қалмайды. Онда оны әскер басып батыс Сычуанға келуге шақырайық. Болмайды. Әсте болмайды, ем. Егер Жаңсуңның сөзін ерсек, батыс Сычуан жері Леубейдің шеңгелін өтеді. Әсте бейтуге болмайды. Сонда сенше Леубей орайдан пайдаланып батыс Сычуанды жалмайды демексің бе? Дәл солай. Леубей жұрт қалауына ие болған адам. Оның қасында Чжугуляң Паңтун сияқты ділгірлер, Гуаньи, Жаңфей, Жауин сияқты ержүрек батырлары бар. Егер оны шақырып әкелетін болсақ, оған қалай мәміле жасаймыз? Егер ем оны төмен орынға қойса, үлкен басын кішірейте қояр ма? Егер сіз оны қонақ ретінде сыйласаңыз, бір қазанға ек қошқардың басы сия қояр ма? Уақыт ұзара келіп, Леубей қонақ болудан қожа болуға ұмтылса, сонда қайтеміз. Бұл Хуаңчанның сөзінің жаны бар. Ханчжундағы Жаңлудың шекараға соқтығуы кішкенес қой. Ал Леубей Сычуанға келетін болса, пәленің үлкені сонда болады.
Леубей ер жүрек батыр болған. Алғашында сау-сауға қызмет етіп, оны қастандықпен өлтірмек болды. Кейін Сүнжанның қанатының астына кірген сияқтанып жүріп, одан Жеңжоуды тартып алды. Ол міне осындай адам. Одан сақ болғанымыз жөн. Оның үстіне, менің естуімше, кейбіреулер Шишаңнан қайтар жолында Жеңжоуға барған секілді. Мүмкін, сен Леубеймен тіл біріктіріп келген шығарсың. Лиен, сен мені Леубеймен тіл біріктірді деуге қандай дәлелің бар? Онда Жеңжоуға неге бардың? Жеңжоудың иесі Леубей иемізге тәнті болып, менің Шишаңға елшілікке барғанымды естіп, Жеңжоу шекарасында мені күтіп алып, иеме 1000 кез торқа, 100 күбі асыл шарап, 10 сылқым сыйлады. Лиен ауға, мен сау-сауға тарту таралғалып барсам, ол мені сойылдың астынан алып қуды. Ал Леубей иеме тарту таралғысында. Ал сен мені сатқын деп жазғырып тұрсың. Мүмкін, сенің бүйрегің сау-сауға бұрылып тұрған шығар. Сен? Болды, қойыңдар. Әскери істерді ақылдасайық. Егер Леубейді сұнс етпесек, онда Жаңлу қол бастап Батыс Сычуанға шабуылдаса, оған қалай төтеп береміз? Шекарамен өткелдерді жауып, терең саймен қинасуды бекініс етеміз. Ойламың таяз. Машаудың теңдесі жоқ ер жүрек екенін білесіңдер ме? Терең сай, қиын асу, шилең сайлауыт жасақтарына далда болмайды. Ием, әлгінде біреулер мені Леубеймен тіл біріктірді дейді. Жаңағы сөзден қарағанда, кейбіреулердің Жаңлумен тіл біріктіргені бесенеден белгілі тұрмай ма? Жаңсұң, сен беталды сөйлеме! Лиен! Жаңлу былтыр келіп соқтыққанда, сен шекарамен өткелдерді жауып, терең сай қиын асуды бекініс етеміз деп едің. Нәтижеде не болды? Қосынымыз жеңіліп, жерімізден айырылып төлеп төледік. Биыл Жаңлу Машауды ертіп, елді шапқалы келе жатса, сен тағда шекара өткелді бекітіп, терең саймен тік асу арқылы төтеп береміз дейсің. Сонда Батыс Сычуан мәңгі құндақталып жататын ел болмақ па? Сонда еміз мәңгі терең сай құзаршыңды тасалап жүре ме? Иемі, біз үстіген сайын Жаңлу қораздана түседі. Не үшін ол мәңгі қанжар, біз мәңгі қалқан боламыз. Бұлай бола берсе, күндердің бірінде қанжардың қалқанды тесіп өтері даусыз. Ием, Леубейдің ізгілігін дүйім жұрт біледі. Егер ием өзіңіздің қандас туысыңызға сенбесеңіз, сонда сіз бұл ғаламда кімге сенесіз? Ием, айыпқа бұйырмаңыз. Батыс Сычуанның қатерде қалуына қарап тұра алмаймын. Мен кеттім. Шешім жасалды. Фажыңды елші етіп, Жеңжоуға жіберейік. Сяожа, сенің ең мені әскер бастап Батыс Сычуанға келіп, Жаңлуды тоссын дей ме? Солай. Ем қанағасының Батыс Сычуанға келуін төрт көзбен күтіп отырмай ма? Біз қиналып тұрмыз. Қалайша? Сяожа бауырым, біздің де қиыншылығымыз бар. Сау-сау түстіктен бізді арбаса, Сычуан шығыстан төнуде. Оның үстіне қолымыз шамалы. Егер ем қосынды бөліп, Батыс Сычуанға кетсе, біздің Жеңжудан айырылу қаупіміз күшті. Шәйюанның бұл сөзі қашқалақтағандық. Көпчілік қазір сау-сау, Сычуан және сіздерді қамтыған үш жақ, үш сирақты даңғара секілді көш қалыптастырып, бірін-бірі аңдуда. Ешкімде соғысқа шықпайды. Өйткен осы үш жақтың қай-қайсысы
Қалған екі жақтың бір-бірімен талас мерт болуын күтіп, олжа түсірмек болып отыр. Сондықтан бұл үш жақ арасында қазірше соғыс бола қоймайды десуде. Мысалы, сау-сау кіндік жазықта халықты байыту, тың игеру, қосын тынықтыру сияқты үш түрлі саясат атқарды. Оның бұлай істеу жағдайды күні бұрын мөлшерлеуінде. Шаужы бауырымның айтқаны ғой, орынды болды. Мен астарламай-ақ төтесін айтсам болатын сияқты. Айтыңыз. Қалың қолды батыс Сычуанға аттандыру үшін мол қаржы керек болып тұр. Жеңжу алақандай жер. Біз онша көп астықты қайдан табамыз? Шүйен, шындыққа жанасымды сөз айттыңыз. Мен сіздерге шынымды айтайын. Иемнің хан ағасын батыс Сычуанға шақыруындағы мақсаты хан ағасы мен ержүрек саңғындардың айбатына сүйеніп, жаңылуға сес көрсету. Батыс Сычуан ырысты мекен, астық, жем-шөп жетерлік. Оның үстіне мен келер кезде, егер хан ағасын батыс Сычуанға келуге көндір алсам, астық пен жем-шөпті біз қамдаймыз деген уәдемен келдім. Сяожы, еңнің осыншалық шын ықылас білдіргеніне айрақша тебіреніп отырман. Қазір азғын уәзірлердің кесірінен хан ордасы қатерде қалып, әрқайсы аймақ төресі ішінде хан әулетінен тек Леужи екеуміз ғана қалдық. Хан ағамның басына күн туғанда мен қалайша қарап отырмақпын. Оның жарлығына мен қалайша бойсынбаймын. Тек астық пен жем-шөптен ғана тарығып отырмыз. Бұлай болғанда хан ағасы батыс Сычуанға ерге көнген болдыңыз ғой. Жерімнің болашағынан үміт байқалды. Хан ағасы, Жансуның сізге жазған хаты бар еді. О? Сяожы, сен Юңнямен балжаласқан дос болдың ғой. Солай. Батыс Сычуанның картасын хан ағасы сізге тарту етуді насихаттаған мына мен болатынмын. Сардар жетерсіз болса, қосынды қара басады. Ел басы жетерсіз болса, халықтың басына күн туады. Сычуандағы ардагерлер Лючаңның топас екенін, батыс Сычуанның ертелгеш елдің қолына кететінін әптен біледі. Одан көрі ардагер адамның қолын өткен абзал ғой. Хан ағасы, бұл жолы Лючаң жаңылудың қоқан лоқысы алдында өзін қоярға жер таппай отыр. Сондықтан пақырыңыз мен секінділер сізді батыс Сычуанға ұсыныс етуді өтіндік. Мөрті келгенде хан ағасының орайды мықты игеріп жағдайға қарай іскөрін өтінеміз. Сяожы бауырым, сенің шын пейіліне көп алғыс. Мен Леужимен аталас туыспын. Бұл жолы батыс Сычуанға оған көмектесіп, жаңылудың шабуылына қарсы тұрып, жұрт көңілін орнықтыруға барамын. Менің бөтен ойым жоқ. Біз тұмсық шөреден бір ғана ұрпақ ерсе, алаяқ қоян өріп жүреді. Оған қарағанда біз адамбыз ғой. Оның үстіне Жинжудың шығысында Сүнчуан, түстікте сау-сау төніп тұр. Ұзақ мекен болуға жарамайды. Ижудың миллиондаған халқы бар, жері құнарлы, байлығы мол, ұлағатты іс істеуде мекен етуге таптырмайтын жері. Жансың екеуміз ішкі жақтан қолдау көрсетеміз. Мұндай тамаша орайды хан ағасы, әсте қолдан жібере көрмеңіз. Сяожы, менің қазіргі ата жауым сау-сау. Сау-сау дегбір сізденсе, мен өзімді кеңге салам. Сау-сау зорлық зомбылыққа басса, мен ізгілікті тірек етемін. Сау-сау опасыздық істесе, адалдықты арқау етемін. Ізгілік менің адамдық арым, өмірлік ұстанған жолым. Менің еркіме қайсы сөздерді ендігәрі айтпай-ақ қойыңдар.
аға, кел. Ағамда қызық екен. Қолға келгел тұрған олжадан бас тартып отыр. Ағам Батыс Сычуанға барған соң, ол көнсін көнбесін, екеуіміз алдымен ижуды аламыз, кейінгісін кейін көреміз. Сендер емнің Батыс Сычуандалу ниеті жоқ деп ойлайсыңдар ма? Мырза келіпті ғой. Қане мырза, отырыңыз, отырыңыз. Мақыл. Бір қадақ шарап алыңыз. Мақыл. Мырза, әлгіндегі сөзіңізді қайта бір айтыңызшы. Мырзаның айтуынша ағам көңіліне бүккенін білдірмей отыр ма? Емнің ең үлкен арманы хан ордасын қайта гүлдендіру. Хан ордасын қайта гүлдендіру үшін жер керек қой. Ижудың жері байтақ. Ем оған қалайша қызықпасын? Онда ол Фажың мен Жансыңды неге қайта-қайта тойтара береді? Соны айтам. Мұндағы себептің бірі Леужаң патшаның әміріне сай Батыс Сычуанды билеп отыр. Оның үстіне оның Батыс Сычуанды билегеніне 10 шақты жыл болды. Ем Батыс Сычуанды алу үшін сөзсіз сәті түсіп, жалпақ жұртқа осындай болу керек деген әсер қалдыру керек. Әйтпегенде Батыс Сычуанның әкімбектері мойынсал болмайды. Ондағы халықта лағанат жаудырады. Мұны емде әптен біледі. Емнің Батыс Сычуанды алу ойы болмаса, Батыс Сычуанға бармайды. Барған екен, оны алмай қоймайды. Қашан алу керек? Асықпай, сабырлықпен оның мөртін күту керек. Керемет, керемет! Енді бірі, Жансың мен Фажың енді шын пейілімен Батыс Сычуанға ұсыныс етіп отыр ма? Әлде Леужаңның тапсыруымен бізден сыр тартып келіп отыр ма? Оның анығына жету керек. Екеуің емізбен ұзақ жыл серік бола тұра, осында түсінбейсіңдер ме? Еме желден барлық істі мүлтіксіз істеуге дағдыланған болатын. Түсіндім. Кіші ағам екеуіміз Батыс Сычуанға барған соң, ол кісі көнсін көнбесін, кіші ағам екеуіміз үлкен жұмыс тындырғалы отырмыз. Жоқ. Бұған екеуің де бармайсыңдар. Неге? Біріншіден, Жеңжуды маңызды қосынмен қорғау қажет болып отыр. Зылың шоң осында қалғанда Сычуанның десін басаласыңдар. Екіншіден, ем екеуіңдей тайсаңғынын ертіп Батыс Сычуанға баратын болса, Леужаң тіптір үйленіп, қол астындағылар түңіліп кетпей ме? Біз бармасақ, Ижуды ағама кім алып береді? Леужаң әлсіз. Оның қолында сайысқа түсерлік саңғын жоқ. Ем Хуаңжың мен Үйен берсе, оған мен қосылатын болсам, оларға төтеп беруімізге әттен болады. Егер шамамыз келмей жатса, екеуіңді шақырсақ та болатын шығар? Жарайды ақылшы, келіңіз, бір кесе алып жіберейік. Алып қояйық, келіңіз. Әнем Леушанды айтып-айтпай ізгіжан екен ау. Мен Фажыңды жіберіп шақырсам, лезде қол бастап Батыс Сычуанға келіпті. Бұл жартайдың алдындағы іс. Қазір Леуби Батыс Сычуан шекарасына кіріп болды. Оның тегеурінді қосыны жедел қимылдаған екен. Олар қазір қай жерде екен? Мәліметке қарағанда Леубидің қалың қолы Смагоннан өтіпті. Олар жол жөнекей ешкімге зәбірін тигізбей келеді екен. Жарайды. Ізгі ниетті жан ізгілігін байқатқан екен ғой. Ем, менше
Леубей бұлай істеген сайын, біз абай болуымыз керек. Бұл оның жұртты өзіне қаратпақ айласы. Хуаң төрем. Ешкімге тиіспегені жұртты өзіне қаратпақ болғаны деп жазғырып тұрсың. Сонда олардың төңірегіндік жайпақ қалықты тонауын армандап тұрсың да? Ал жасқандық. Ием, бұл жолы Леубей 30 мың қолмен келе жатыр екен. Гуаню, Жаңфи, Жаоюн сияқты саңғындардың бірде-бірін ертпепті. Бұл оның батыс Шуан дембек болғанын аңғарта ма? Иемнің 100 мың қолы бар. Леубейдің 30 мың қолымен Ижуды алуы мүмкін бе? Юңнен дұрыс айтады. Ием, Леубей алыстан атартып келеді. Оның үстіне батыс Шуан шекарасына кіріпті. Менше ием оны өзен жағасына барып қарсы алуы керек. Бұл біріншіден оған деген құрметіңізді білдірсе, екіншіден оның қосын жағдайын түсінуіңізге тиімді. Дұрыс. Алдына шығып қарсы алуым керек. Қай жерден қарсы алсақ болар екен, Фучың батыс Сычуанның шығысындағы маңызды қалашық, әрі сумен құрлық жолының тоғысы. Қолайлы жер. Оларды Фучыңда қарсы алыңыз. Юңнен, сен дереу күйім әзірлеп, жаңрын сәңғынға менімен бірге 3000 қол ертіп, аттансын деп бұйрық бер. Оған ескерт. Ерткен қолы сайлауыт сардарлар болсын. Қосының жалауы айқын, қаруы айбатты болсын. Леубейға Шужын қолының айбарын әйгілеуіміз керек. Ем кемеңгерсіз ғой. Болмайды. Ем сіз Ижудың төресі бола тұра, Фучыңға барып оның алдынан қарсалы шығыңызға болмайды. Егер Леубей бөгден етте болып, сізді тұтқындамақ болса қайтеміз. Сіз бірер пәлеге ұшырасаңыз, батыс Сычуан былығады ғой. Литер-ау, литере. Сен неге барлық адамды бандыға балайсың, а? Біреуді шақырып алап, сен дегенің қалай? Ием, Лиеннің алаңдауы орында. Шақыруындағы шақырдық. Десе де сақтанбасақ болмайды. Сақтықта қорлық жоқ. Ием, ақылыңызға көніп, оны қарсы алуға шықпай-ақ қойсаңыз. Хуаңчен, мынауың ием мен Леубейдің арасына ірткі салғаның ғой. Ием, менше күмәнді адамнан пайдаланбау. Пайдаланған екенбіз, күмәнданбауымыз керек. Сенім артпау топастыққа жатады. Ием, кеңірек ойланып көріңіз. Мен бір бекінге келдім. Енді бұл жырақ сөздеріңді қойғандарың жөн. Мықты болсаңдар, жаңлудың көзін жойып сау-сауды құртып беріңдер. Егер ондай қабілеттерің болмаса, Леубейді қарсы ала шығуыма қарсы болмаңдар. Ем, бара көрмеңіз, ем, бармаңыз. Тұр бұлай. Ем! Мен ізгі ниетті адамға туысқаныма барғалы тұрмын. Қайта-қайта жолымды тоса бердің. Адам барма. Бармаңыз. Қуаңғыңды сүйреп әкетіңдер. Істеме деймін, қайман. Қоя бер мені. Істеме деймін, босат. Ой, қайман сол, босат деймін. Әсте бармаңыз, ем! Әсте бара көрмеңіз! Ем! Бармаңыз! Айдарым бар, ем! Ем, бұрынғылар елдіңіздің вәзірлеріңмен үйдіңіздің қабырғаңмен ақылдас деген екен. Хуаңгыңның ақылды салмақтап көруіңіз керек. Қазір Леубейді тізгіндеуге әлде кешікпейміз. Егер Леубейді Фучыңға аттатып, Чаншу жеріне кіргізсек, Айдағардың теңізге, Барстың тауға келгенімен бірдей ғой, ем. Чаншу қолдан кетеді, ем. Леубей менің інім, қандас туысым. Сендер неге маған кесе гүлденің бола бересіңдер? Енді кесе гүлденің болғандардың бас алмады. Ем бара көрмеңіз! Ем бара көрмеңіз! Ем бара көрмеңіз! Баруыңызға болмайды, ем бармаңыз!
басқарысы. Мен егіліп тұрып кеңес айтам. Досшылатып, дұшпан күлдіріп айтады демекші, еме насихат айтуға келіп тұрман. Ем, қатерлі сапарға аттаныпсыз. Бұл сапарға барсаңыз келуіңіз қиын. Егер ем Жаңсыңның басын алып, Любейді тосар болса, батыс ұшандағы жұртқа ордаңызға бақыт қонар еді. Қанша тосқандарыңмен алған бетіне қайтар алмайсыңдар. Батыс Сычуан ұзақ жылдардан бері сендер секілді топас уәзірлердің ақылымен құлдырады. О, тәңірім Шанчоу! Қолдан кететін болды! Жүре бәкетіңдер, ләтпай! Жүрейік. Саңғын, сараланған 3000 жасақ сақадай сай тұр. Бұйрық беріңіз. Ем қазір Любейді қарсы алуға аттанып кетті. Әрқайсы қосын 4 табылда тамақтанып, 5 табылда менімен бірге емді қорғауға шығасыңдар. Ләпәй! Жаңсаңғын, Хуаң аба, сен... Саған не болған? Жаңсаңғын, сен шынымен 3000 қолмен Фушанға бармақсың ба? Ем маған 3000 жасақ ертеген. Мен әрине бұйрықты атқарам ғой. Егер ем басқалардың аздыруымен Арыстан апанына бара жатқан болса, сен қайтер едің? Сен Саңғын бола тұра, оны құтқармайсың ба? Аба, бұл не дегеніңіз? Ой-бой, Любей бәйғаш бөрі, қол астындағылар өңшің жүрек жұтқан батырлар. Егер дол Фушыңда емді өлтірмек болса, сен 3000 қолмен қайтып төтеп бермексің, емді қайтып қорғамақсың. Онда сіз ше болғанда қалай істеуім керек? 30.000 қолмен бар.与天地同。